Деген екі жүрек бір ғалам, құшаға шақын, ал сағыныш мың қадам. Махаббат деген мың сұрақ пен бір бақыт. Сүйе біліңдер, жүрек сөзін тыңдатып. Құшағы жақын, ал сағыныш мың қадам. Күлге, күлге, бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы, иә. Қайдан біледі? Таңнан кәдімгідей таң атты әндетіп. Әндеткеніне таңғалмаймыз ғой, бірақ сурет салып отырғаныңызды айтайын ба кәдімгідей? Шабытыңыз ашылып, мен бар ғой. Әдемі сурет салдым. Көрсетейікші. Кімдер бұл? Кімге ұқсайды? Көрсетіңіз, көрсетіңіз. Біздің көрермендерімізде. О, мынау Love is дейді ғой. Иә, стиль. Стилінде салынған сурет. Бір кісілерге ұқсайды. Қараңдаршы, кімге ұқсайды? Мен білемін. Ғалымжан басындағы бантигінен білдім. Иә, иә, мен де шамалы. Иә? Айтшы, сен ойыңды. Бұл жерде махаббат деген керемет ұлы сезімнің иелері деп айтуға болады. Әдемі жұп, жұлдызды жұп. Ескендір Хасанғалиев ағамыз бен Дарико жеңгеміздің суреті. Бәсе, айтып тұрмын ғой. Дарико жеңгемізге ұқсайды. Иә. Жас кездері. Нағыз махаббат негізі ескірмеген махаббат дейді. Ескірмеген махаббат деп Ескендір ағамыздың өзі әніне қосты. Көрейін. Негізі мына суретті мен салған жоқпын. Мен тек Дарико жеңгеміздің басындағы бантигін әдемілетін. Кішкене үлкейттім. Ең басты дүниені салғасы ғой сіз. Бантигті салсаңызды. Бұл суретті салған біздің Таңшолпанның редакциясына жас суретші Мадияр Алпысбайұлы келіп, белгілі композитордың туған күніне арнайы осындай тарту жасады. Өйткені бүгін ерекше күн. Қазақстанның халық әртісі Ескендір Хасанғалиев 80 жасқа толып отыр. Құттықтаймыз расымен де. Әдеме? Я біз музыка мэтрін композитор Ескендір ағамызды шын жүректен бүгінгі туған күнімен құттықтаймыз. Қазақстанның халық әртісі Ескендір ағамыздың Дарико апайымызбен сүйіспеншілігі нағыз ескірмеген махаббаттың символы, өмір бойы кіршіксіз сезімнің үлгісі болып жүре беріңіздер. Қайталанбас өнерімен, мазмұнды ғұмырымен үлгі бола білген музыка мэтріне қажымас қайрат тілейміз. Ол бір кезде махаббаттың мазда жалынына жанып күйе жазда екі мұңлық енді көрсең екі арыз елу жылда ешбір жылын жазбаған ескірмеген махаббат ескірмеген махаббат ескірмеген ескірмеген махаббат ескірмеген махаббат ескірмеген махаббат ескірмеген ескірмеген Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері, Латиналық Тарлан сыйлығының лауреаты Ескендір Хасанғалиев әдемі асыл арман. Өмірімнің жазы атамекен әндерін тек қазақстандық тыңдармандар ғана емес, шетелдегі қандастарымыз да зор ықыласпен қабылдайды. Қазақ эстрадалық ән өнерінің майталманына 80-нің сеңгірінен асып, ғасыр жасаңыз деп ізгі лебізімізді білдіреміз. Қазақтың мерейін үстеметкен атақты композитордың Таңшолпан бағдарламасы осы мерейлі күні арнайы
қонақ болуын өтініп шақырған едік, алайда Ескендір ағамыз қазіргі таңда денсаулығының аздап, кішкене ауырып қалғанына байланысты біздің бағдарламаға келе алмады. Аға, сіз қазақ елі үшін керексіз, біз сізді әлі талай сахна төрінен көреміз деп үміттенеміз. Ауырмаңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Иә, бүгінгі той, мерейтой иесімен Алматыдағы әріптестеріміз жазда тамаша сұхбат жазып алған болатын. Ол кезде де Ескендір аға жүрегіне ота жасатып шықса да, ұлттық арнаға алғашқы болып сұхбат берген еді. Музыка мәтірінің ән әлемі жайындағы сол сұхбатына дәл қазір бәріміз бірге назар аударсақ. Сәлематсыздар ма, Ескендір аға, Дәрика апай, сәлематсыздар ма. Ескендір аға, қалыңыз қалай? Қазақстан ұлттық арнасының көрермендері сіздің денсаулығыңызға алаңдап, сауығып кетуіңізге тілектестігін білдіріп жатыр. Біз сол аманетті жеткізушіміз сізге. Рахмет. Денсаулығыңыз қалай? Рахмет. Құдайға шүкір. Дәкеңе беретін мен әдетім бар. Денсаулық Құдайға шүкір енді. Естіп атқан болар халық. Сентябрь айының 21-інде операция сат жүрекке. Оның бәрі хабардар болар ел. Содан кейін операция жақсы өткен сияқты болды жүрекке. Қасымнен бірінші Алла Тағала, екінші дәрігер, сосын дәрігер тәтелерінің тікелей араласуыменен өз дәрігер болғаннан кейін. Сөйтіп мен аман қалып араларында отырмыз. Әдетте өнер адамдары сахнаға шыққанда ауырғанымызды ұмытып кетеміз деп жатады. Сізде мына күйсандықтың жанына барып, бір кезекті туындыңызды шығара бастағанда бәрін ұмытып кететін шығарсыз. Иә, дұрыс айтасыз, сондайлар болады. Мен өз басымда да бір әуен келіп жатса, жүгіріп келіп күйсандыққа отыра қаламын. Не болмаса дәкеңе, тәтелеріңе, дәке мына бір әуенді тыңдап жіберші деп. Ондай бастама да солай болады, сосын ары қарай енді оркестрге түсіріледі, сөйте береді ол. Сахнада да сол ғой. Хабарлап жатқанда аты жөнімді айтып, мен барлығын ұмытып, ортаға шығып, тек халыққа ғана жұмыс жасауым керек. Яғни сол әннің мазмұнын өзім жеткізуім керек жанымен. Сондықтан дұрыс айтасыз, сахна болсын, күйсандық болсын. Ол енді біздің кәдімгі жан жолдасымыз деп айтуға болады. Ауыр операцияны бастан өткізгеніңізге қарамай, сізді концерттерге шақырады. Мына біз сияқты журналистер келіп, сұхбат алып, мазалайды. Бұл деген өнер адамының бақыты деген осы шығар. Әрине, сөз жоқ. Осындай ауыр кездерде, қиындық кездерде менің керек екенімді өнер адамның елге қажет екенін түсініп, иә, телевидениеден болсын, басқа газет журналдардан болсын келіп осылай сұхбат алып жатады. Ол әрине менің өнер адам ретінде үлкен бақытым. Ескендір аға, енді Бәкір ағаның сөзіне жазылған әндеріңізден бір еске түсіріп, екі үшеуін орындап бересіз бе? Бұлбұл қос туған жерден гүл іздейді, күдерін құштарынан бір үзбейді. Келесің гүл боп еркін көз алдама, өзіңді мен іздемей кім іздейді. Арына махаббаттың шырай керек, шын сүйген азабына шыдайды ай көп. Ән айттым барнап саған ұнайма де, әдемі ау мені сүйсін мұңайма де. Арманымның нұры, ақынжанның жарай, жастық шақтың сарам әдемі ау. Өмірімнің жазы, көңілімнің сазай, қайда жүрсең әдем ай. Білім апсаяңда өткіздік сан жылды, өткердік сан жылды, қызықтап ән жырды. Ол қызын гүл қала мәпелеп тербеткен, қиялдың қанатын қияға серметкен.
аттандық сапарға, көңілді моларма. Аттандық сапарға, тосады жолалда. Қадайша қиямыз, ұршылса ұйамыз, біздерді тосады туғане құшаға. Бәрекелді, тамаша. Ескендір аға, сізге көп рахмет. Халқыңызға еркелеп, аман есен жүре беріңіз. Рахмет. Құрметті көрермен, сіздер Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, жоғарғы отан орденінің иегері, әнші-композитор Ескендір Хасанғалиевтің сұхбатын тыңдадыңыздар. Ұлттық арна қосулы болсын. Ағындырған әндер айдеп жыл сайын өтетін концерт, кештерде шырқалатын әндердің ең үздігі осы Ескендір ағамыздың ескірмеген махаббат әні. Иә, ойымызда жатталып, жылдар бойы шырқалып жүрген, тіпті халық әндеріне де айналған осы бір әндерді ыңылдап айтып, немесе құлағымызға шалынып қалса, бірге қосыла кететініміз бар. Иә, негізі осы әндердің авторларын сұрай қалса, кей сәттерде білмей қалып жататын сәттер болады. Сондықтан ән авторларын біле жүріңіздер ағайын. Әйгілі қазақ әнінің сөзінде әнінде жазған Ескендір ағамыздың өзі. Расымен де. Ал енді Ескендір ағамызды дәл осы мерейтоймен қымбатты көрермендер тағы да бір мәрте шын жүректен құттықтаймыз. Дәл қазір ұлттық арнада шағын ғана жарнама, одан кейін сіздермен қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар.